Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 6-шы дәрісіміздің тақырыбы виртуалды және кеңейтілген шындық деп аталады. Бұл дәрісте біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол виртуалды шындық, кеңейтілген шындық, виртуалды шындық пен кеңейтілген шындықтың ұқсастықтары, құрылғылары және робототехника. Сіздер мектеп қабырғасынан сізге таныс, 11-ші сынып информатика пәнінде осы виртуалды кеңейтілген шындыққа анықтама, түсініктеме беріледі, мысалдар келтірілген. Күнделікті өмірде мына заманның дамуына байланысты біз өмірде де білім саласында да қолданып жүр. Қазіргі кезде виртуалды және кеңейтілген шындық технологиялары, технологиялық мүмкіндіктер көзіне айналды. Мысалы, инженер, сәулетші, дизайнер, рейтерлер арналған бағдарламалар, өнімдерді жобалау, мамандарды оқыту және қайта даярлау үшін кеңейтілген және виртуалды шындық технологиялары кеңінен қолданылады. Заман талабына сәйкес кеңейтілген және виртуалды шындық технологиялары білім беру, медицинада да қолданып жүр. Сонымен, виртуалды шындық дегеніміз, бұл шындық виртуалды моделі немесе қандай да бір жағдайды қалпына келтіру. Виртуалды техникалық құралдары көмегімен қолданушыға көру, есту, тағы басқа сияқты соның сезімдері арқылы беріледі. Басқа жағынан виртуалды шындық дегеніміз, заманауи компьютерлік технологиялар арқылы құрылған цифрлық әлем. Гаджеттер арқылы виртуалды шындыққа енуге болады. Мысалы, ойын, 3D фильмдер қолданып жүрген, көріп жүрсіздер, күнделікті өмірде. Виртуалды шындық құрылғылары бұл сізді шынайы әлеммен ажыратып, сандық кескіндермен жасалынған, мүлден жаңа әлемге құю мүмкіндігі бар технологиялық ғажайып. Әсіресе 1990 жылы кеңейтілген шындық терминін Том Кодил ұсынған болатын. Кеңейтілген шындық бұл компьютермен модельденген бар шындықты жақсарту үшін арналған технология. Кеңейтілген шындық қосымшаларда жасалған және мобильді құрылғыларда қолданылады көбіне. Ең танымал модельдеріне хоккей матч кезінде шайбының салынған ұшу траекториясын айқындау және қақпаға дейінгі қашықтықты көрсету мысалын қарастыруымызға болады. Виртуалды және кеңейтілген шындық сонымен виртуалды шындық нақты өмірдің жағдайын сандық, яғни цифрлық түрде бейнелеуді ұсынады, ал кеңейтілген шындық әлемге нақты қабаттарды көрсету түрінде виртуалды элементтерді қамтамасыз етеді. Мына суретте сіздерде бірінші толық шындық, екінші виртуалды шындық, үшінші кеңейтілген шындық мысалдары келтіріліп отыр. Құрылғыларына тоқталатын болсақ, виртуалды шындық бөлмелері көзілдірік жатса, ал кеңейтілген шындық құрылғыларына ақылды көзілдірік мобильді құрылғылар жатады. Виртуалды машина компьютерде басқа компьютерді оған орнатылған параметрлермен эмуляциялайтын программа. Бір уақытта ол бірнеше операциялық жүйемен жұмыс жасайды. Сонымен қатар машинаны орнату барысында жасанды түрде қарап отырғандай компьютер құрылғылары әр түрлі машинаның жеке виртуалды жабдығы бола алады. Яғни, виртуалды шындық үшін мамандандырылған жабдықтарды өндіру мәселелерімен айналысатын көптеген компаниялар бар. Бағдарламалар түрлі салада техникалық, инновациялық мүмкіндіктерді пайдалануға мүмкіндік беріп отыр қазіргі кезде. Мысалы, жарнамалық презентациялар, буклеттер, іс-шаралар, әлеуметтік желіде ақпаратты орналастыру стандартты жарнамалармен таң қалдыру қиын. Сол себептен виртуалды шындық жарнамалық презентацияны жандандыруға, әсіресе әсемдеуге, түс беруге, есте қаларлықтай жасауға болады.
Жарнама арқылы көптеген компанияның өнімдері, тауарлары, клиенттердің көптігін көруге болады. Ал білім мәдениет жағына тоқталатын болсақ, қазіргі өздеріңіз қарап отырсыздар, мына пандемия жағдайында біз көбіне виртуалды зертханаларды қолданып жүрміз. Ал мәдени салаға тоқталатын болсақ, екінің бірі музейге баруға да қазір талаптанбайды, иә? Осы ортада виртуалдық шындық қосымшалар мен тарихи, ескі, мәдени дәуірдегі өнімдерді елестете отырып, көрмені ауыстыру міндетті емес, бірақ орналастырылған экспонаттарды толықтыру ретінде визуалды шындық арқылы экспозиция идеясын түсінуге көмектесу жеткілікті. Бұл жерде әсіресе үш өлшемді модельдеу қолданылады. Ғылым жағына келетін болсақ, виртуалды орта арқылы үш өлшемді модельдеу құбылыстар мен объектілердің мәнін жылдам әрі жақсы түсінуге мүмкіндік береді. Әсіресе ол автокөлік өндірушілері белсенді қолданылады. Ақпаратты ұсынудың ең тиімді және сенім тәсілдерінің бірі қазіргі кезде ол виртуалды тур. Технологияның дамуына байланысты үйін шықпай-ақ компьютермен немесе смартфонды пайдаланып, кез келген жерде аралап шығу мүмкіндігі бар. Мысалы, біз жаңа үй салатын болсақ, осы жерде үйдің сыртын, дизайн, бөлмелердің дәліздерін қандай жас екенін жасап алдын ала көре аламыз. Сонымен қатар, бізге түсіп жатырған талапкерлер, әсіресе ата-аналар, оқу орнын таңдар кез алдында, әрбір оқу орнының материалдық базасымен танысады, солай ғой. Бұрынғыдай кіріп аралау емес, қазір әр оқу орнының ол мектеп болсын, колледж болсын, лицей болсын, жоғары оқу орны болсын, сайттарында 3D тур тұр. Сол арқылы біз университеттің базасымен таныса аламыз. Мынасы біздің қазіргі кезде Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік университетінде де 3D тур арқылы біз әр корпусты аралап материалдық базасымен таныса аламыз. Осы жерде тоқталып өтетін болса, қолданылатын программалар бірнешеуін атап өтуге болады. Әсіресе Image Composite Edition, Editor, бұл Microsoft тобына панорамалық кеңейтілген бейнелердің редакторы болып табылады. Фотосуреттің тоқтату жиынтығын есепке ала отырып, бірге жеңіл біркелтіруге мүмкіндігі бар. Және фон қоюға, тоқтатуға, есепке алуға осы процедураны жүргізе отырып, бейне панорамалар құра алады. Екінші ол Adobe Flash Player, көмеген панорамалар, виртуалды турлар, нысандар, интербелсенді таныстырылымдар жасауға арналған тегін программа түрі. Панораманы кез келген интернет парақшасына орната аласыздар. Осы жерде айтқым келіп отырғаны, біздің өзіміздің студенттеріміздің қатысуыменен пано про бағдарламасында 3D виртуалды экскурсия жобасы жасалды. Ол біздің Жұбановтар әлемі виртуалды мұрағат мұражайы тіл білімі саласында алғашқы профессор, түріктанушы профессор Құдайберген Қуанұлы Жұбанов арналып жасалып. Қазір тоқталып өтетін болсақ, Жұбанов әлемі виртуалды мұрағат мұражайы, мен сілтемесін сіздерге қойып отырым, 4 бөлімді қамтиды. Жұбанов атында жалпы орта мектеп, Мұғалжар ауданы ағайында Жұбановтар мемориалдық музейі, Азиза Жұбанов атында филармония және Жұбановтар жаңадан ашылған Жұбановтар әлемі. Бұл панораманы жасау үшін бізге кәсіп би профессиональный фотоаппарат керек. Жаңағы 360 градуста оны түсіріп, осы бағдарламаның көмегімен жасақтап ұйымдастыру мүмкіндігі бар. Келесі сұрағымыз робототехника болатын. Сіздер білесіздер,
Осы цифрлық Қазақстан бағдарламасына сәйкес цифрлы робототехника қазір күннен күнге дамып келеді. Біздің техникалық және жаратылыстану педагогикалық бағыттағы барлық мамандықтарда робототехника пәні енгізілді. Ол үшін мына сатыдан өтеміз, яғни бағдарламалау негіздері Python C++ программалау тілдері қолданылады. Әсіресе қазіргі жағдайда лабораториялық жұмысты біз Синдерка онлайн сервисін қолданып жүр. Бұл бағдарламаны қарап отырсаңыздар, өзінің базасында қажетті құралдардың бәрімен қамтылған. Мүмкіндіктеріне тоқталатын болсақ, сызба жасау, жобалау, құрамдас қолданбаларды қосу, модульдер мен кітапханаларды қолдану, программалау, схеманы жинау, жұмыс істеуді тексеру мүмкіндігі бар. Жалпы ол мына тұрғыда, сонымен қатар параллельді түрде оның программа коды да жүріп отырады. Жұмысты қосып көрсету мүмкіндігі бар. Тек қана жұмыс жасау емес, қажетті мөлшерді жаңағы, мысалы, мына тұйық тізбекте лампочканы диодты жағу лабораториясы ұсынылып отыр. Бұл жерде кернеуді көбейтуге болады, минутын уақытын азайту мүмкіндіктері толығымен қамтылған. Бүгінгі сабаққа сәйкес сіздерге бекіту сұрақтары беріліп отыр. Және үйге тапсырма осы аптадағы студенттің өзіндік жұмыс тапсырмаларын орындайсыздар. Кестеге сәйкес және бүгінгі тақырыпқа сәйкес әдебиеттер тізімі ұсынылды. Назарларыңызға рахмет.